тілейміз ал таразда Бақчан ташметовты еске алуға арналған дзюдо күресінен дәстүрлі қалқаралық турнир аяқталды естеріңізге салсақ ұлдар мен қыздар арасындағы спорттық жарысқа 2006-2007 жылдары туған 700-ден астам спортшы қатысқан ед барлық салмақ дәрежесінде қыздар арасында өнер көрсету қортынсы бойынша қазақстанның спортшылары жоғары нәтиже көрсетті жамбыл облысының дзюдошылары бір алтын және екі күміс медаль жеңіп алды жастар өкінішке орай жеңіліп қалды қоржынға тек бір күміс түсті оның иегері 81 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен расул махун болды қонақтарға келсек екі алтын медаль егері атанған өзбекстан өкілдері топ басынан көрінді турнирге тігілген жүлде қоры 3 миллион болатын жүлделі орындарға ие болған спортшылар медальдармен дипломдармен және ақшалай сыйлықтармен марапатталды жеңімпаздарға 100 мың теңгелік сертификаттар табысталды Ырсала дәуренбек айқын ақпарат